Всем привет, друзья! Сегодня у нас простые фразы. Мы говорим это каждый день. Слушайте и повторите со мной. Достар, видеоны соңына дейін қарауды ұмытпаңыздар және де біздің Білімго YouTube каналына тіркелуді де, лайк басуды да. Себебі біздің каналмен бірге сіздер орыс тілін үйренетін боласыздар. Қазір өмірде қолданылатын фразалармен таныстыратын боламын. Кеттік. Я хочу поблагодарить вас. Сізге ризашылығымды білдіремін. Молодец, жарайсың. Только вперед, тек қана алға. Скорейшего выздоровления, тезірек сауығып кетіңіз. Удачи, сәттілік. Большое спасибо, үлкен рахмет. Спасибо за помощь, көмегіңіз үшін рахмет. Надеюсь, все хорошо. Бәрі жақсы шығар. Смотри, қара. Возьми это, осыны ал. Давай посмотрим. Көрейік. Это мой. Бұл менікі. Для меня? Мен үшін бе? Зачем? Не үшін? Забудь об этом. Ұмыт бұны. Быстро вернусь. Тез ораламын. Ты прав, ты права. Сен дұрыс айтасың. Как хочешь. Қалауың болсын. Хочу. Қалаймын. Не хочу. Қаламаймын. Что скажешь? Не айтасың? Верю в тебя. Саған сенемін. Давай отдохнем. Кел, демалайық. Просто так. Жай ғана. Будь сильным. Мықты бол. Смотри вперед. Алдыңа қара. Не переживай. Уайымдама. Это возможно. Бұл мүмкін. Это невозможно. Бұл мүмкін емес. Прошу прощения. Кешірім сұраймын. Извините. Кешіріңіз. Не огорчайся. Қайғырма. Не обижайся. Ренжіме. Очень рад, очень рада. Қуаныштымын. До скорой встречи. Тезірек жолыққанша. Достар, бүгінгі біздің қарапайым фразаларымыз осындай. Міндетті түрде жазып, жаттап алуды ұмытпаңыздар. Достар, біздің арнамыздан алыстамаңыздар, себебі сіздер біздің Білімго YouTube каналы арқылы орыс тілі және де ағылшын тілдерін үйренетін боласыздар. Сондықтан да біздің барлық видеоларымызды көруді ұмытпаңыздар. Назарларыңызға үлкен рахмет.